Сәлем, жақсыларым. Сіздермен бірге мен Ноғайбек Асылай. Сабаққа дайындыққа сағатта уақыт кетіріп жүрсіз бе? Ендеше, небәрі 5 минутта дайын ресурс жасауға қалай қарайсыз? Алдымен іздеу жолына Joyteka деп іздейтін боламыз. Шыққан алғашқы мына сайтқа кіретін боламыз. Тіркелуіміз қажет. Ол үшін YT батырмасын басамыз. Міне тіркелу регистрация тұр. Осы жерге өзіңіздің email'ыңызды жазсаңыз болады, немесе Яндекс, Google арқылы тіркелсеңіз болады. Мен Яндексті таңдадым және сол арқылы тіркелдім. Осындай парақша шығады. Создать занятие астындағы батырманы бассақ, бізге керекті негізгі мәзір шығады. Осы жерден қалаған тапсырмаңызды таңдап, 5 минутта өздеріңізге тиімді тапсырманы жасай аласыздар. Үлгісін көрсетейін. Міне, бірінші тапсырманы көрдік. Квест, бұл ең хит тапсырма. Бұл жерде тематиканы таңдайсыздар, яғни қай бөлме тапсырма қолданасыздар, белгілеп өтесіздер. Нақтырақ келетін болса, тапсырманың санын таңдайсыздар, локация таңдайсыздар квестке, қандай бөлме керек, кітапхана, ванна, жануарлармен, адамдармен, жаңа жылдық атмосфера, қандай бөлме керек, өздеріңізге ұнамдысын белгілейміз және келесі батырманы басамыз. Квест тақырыбын жазыңыздар. Оң жаққа қарасаңыздар видео тұр. Бұл орыс тіліндегі видео нұсқаулық. Төменге түсірсеңіздер тапсырмаларды осы жерге енгіземіз. Өте мұқият енгіземіз. Сұрақтың типін таңдайсыздар. Ашық сұрақ, көп жауапты немесе тек бір ғана жауап бар. Сөйтіп жауабын көрсетіп белгілейтін боласыздар. Мұнда оң жағында суретті жүктесеңіздер болады. Жауабын енгіздім. Енді оң жаққа суретін жүктеп көрсетейін сіздерге. Міне осымен бірінші тапсырма дайын. Қалған тапсырмаларды осылай сұрағын, жауабын және қажетті фотоны жүктеп енгізіп толықтыра аласыздар. Барлық тапсырманы енгізген соң келесі батырмасын басамыз. Осы жерде квестті сәтті тапсырған жағдайда оқушыда қандай сөз шығады, сөйлем шығады, енгізіңіздер. Келесі батырмасын басу арқылы квесттің баптауларына кіреміз. Осы жерде тиісті нұсқаларды белгілейсіздер және бізде квестіміз барлығы дайын. Оқушылар қалай кіреді дейсіздер ғой. Мына QR арқылы кірсе болады, немесе кодты теру арқылы кіре алады, немесе сілтемеден өту арқылы кіре алады. Ал енді осы квестті өзіміз оқушы ретінде кіріп, тапсырмаларды орындап, квестті тапсыра алады ма екенбіз? Бірге тексеріп көрейік. Мұнда түртсем жоқ. Мұнда түртсем жоқ. Енді қайда? Мына жерді көрейік. Мына жерді бір нәрсе болу керек қой. Қазір. Таптым. Тудағы күннің неше шуағы бар дейді. Жауабын көрсетейік. 32. Дұрыс па? Келесі екінші тапсырманы табуымыз керек. Кактус, тук. Дым жоқ. Хлопия, дым жоқ. Мұнда не бар? Екінші тапсырма. Кәдімгідей өзім қуанып кеттім ғой тапқаныма. Жауабын көрсетеміз. Енді үшінші сұрақ. Сағат айтпайды маған. Кружкам жоқ дейді. Таптым. Мемлекеттік рәміздер күні қашан? Бұл үшінші тапсырма болатын. Мына ит неге маған қарап отыр? Мына попугайша не ғып әндетпей отыр? Компьютер. Пароль. Демек, попугайдың әндеткен сандары. Осымен төртінші сұрақ бізде дайын.
Әріптестер, осы квесттің сондай хит танымал болатындай-ақ бар екенін байқадыңыздар ма? Қызық екен, иә? Енді оқушыларыңызды таңғалдыруға болатын мен сіздерге тағы да бірнеше тапсырмамен таңғалдырғым келеді. Оны онша ешкім қолдана бермейді. Тек сіздер ғана үйреніп алсаңыздар болады. Кеттік. Мәзірден веб-сервис видео деген тапсырманы таңдадық. Бұл тапсырманың ерекшелігі YouTube'дан бір өздеріңізге сабаққа қажетті видеоны таңдап, оның ссылкасын копировать етіп қоямыз да, сол арқылы видеоның ортасында оқушыларға көріп жатқан кезде тоқтап, өзі сұрақ шығатын болады экранға. Сондай қызықты тапсырма болмақ. Плюс белгісін басу арқылы ең алдымен осы тапсырманың шартын көрсетесіздер, ол видеоның басында шығатын болады. Одан соң сұрақтарды жауабымен енгізе бересіздер. Плюс белгісін басу арқылы. Сұрақтарыңыз дайын болған жағдайда келесі батырманы басып, осы тапсырманың баптауларына келеміз. Қажетті жерлерге белгі қойып, дайын болған тапсырманы бірге көрейік. Мұнда да оқушылар ойынға өте оңай ене алады сілтеме арқылы. Бұл тапсырма кері байланысты алу үшін өте тиімді болмақ сіздерге. Сақтап алыңыздар. Назарларыңызға менің сүйікті ойыным викторина немесе ұяшықтарды таңдау тапсырмасын ұсынғым келіп отыр. Міне аштық, тақырыбын көрсетеміз, сипаттамасын жазып шығыңыздар. Төменге бассаңыздар тапсырмалар шығатын болады. Ең қызығы тапсырмаларды енгізу үшін сіздер тематика таңдау керексіздер, тема. Яғни не туралы болуы мүмкін сұрағыңыз. Бірінші сұрақтар тамақ туралы ма, ұлттық ойындар ма, соны көрсетесіздер. Мен киноны таңдадым. 100-ден 500-ге дейінгі балл берілетін тапсырмалар тұр. Ең қызығы бұл жерге сұрақты теріп жаза алмайсыздар. Бұл жерге сурет енгізесіздер. Яғни алдын ала слайдқа сұрақты дайындалып алып, соны скриншот жасап, сурет ретінде сақтасаңыздар болады. Мен екінші топтамамды, яғни темасын актерлер деп алдым. Ал үшінші топтамамды спортшыларға арнадым. Тапсырмамыз дайын. Осылай тақырып бойынша балды таңдап, оқушылар сурет бойынша сұрақтарға жауап берсе болады. Барлық пәнге жарамды. Сабағыңыз қызықты өтетініне кепілдік. Сабақтың соңында оқушыларға онлайн тез-тез таратып, тез-тез бағалап жере алатын, бүгінгі сабақты қорытындылай алатын тест тапсырмасын сіздерге көрсеткім келіп отыр. Мәзірден тест дегенді таңдаймыз. Тақырыбын жазамыз, сипаттамасын жазамыз, және төменге тапсырмаларды теріп шығатын боламыз, сұрақтарды. Сұрақ бізде ашық сұрақ болуы мүмкін, бір жауапты немесе көп жауапты. Міне сұрағын және жауабын белгілейтін боламыз. Уақытқа лимит қоюға болады. Бұл бірақ бізде шыдаспасам платный түрінде болу керек. Суреттерді де жүктеп сақтасаңыздар болады.
Сұрақтарды толықтай көрсеткен соң, далее батырмасы арқылы баптауларды жөндейтін боламыз. Міне жауаптарын біле алады екенсіздер, собирать результаты дейді. Және де мені сұрақтарды жіберуге бола ма? Яғни ойынның алдында сипаттама көрсетіле ме? Сол сияқты көрсетілді. Келесі батырмасын басу арқылы тестке кіре алады екенбіз. Тексереміз бе? Әрине, тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, әрқайсыңыздың қолдауыңыз өте маңызды.